Алматыдағы 130 көпқабатты және жеке сектордағы 18 үйге тамақ дайындау үшін пайдаланатын газ беру уақытша тоқтатылды. Себебі жер астындағы газ құбырынан ақау пайда болып, көгілдір отын сыртқа шыққан. Бұл үйлер Құрманғазы, Панфилов, Қайырбеков және Төлеби атындағы көшелердің ортасында орналасқан. Газ мұстау шағын ауданында да өшірілді. Абырой болғанда жауапты компания саңылауды тез анықтап, жөндеу жұмыстарын бастап кетті. Көпқабатты үйлер көгілдір отынға қайта қосылады, ал жеке үйлерге газ кешке дейін беріледі. Утечка произошла на компенсаторе. Газ диаметрі 300 мм болатын компенсатордан шыққан. Құбырдағы саңылау 23-ші қаңтардағы жер сілкінісінен пайда болған. Ақау жылжымалы зертхана көмегімен анықталды. Газ құбырларын тексеру жұмыстары қалада екі аптадан бері жүргізіліп келеді.